Anvar İsmailov атындағы кәсіптік колледжі. Ішкі аурулар пәнінің оқытушысы Бегметов Мұратжан Елмұратович. Сабағымыздың тақырыбы жедел бронхит және бронхиолит. Жедел бронхит бронхтар кілегей қабығының диффузды бейспецификалық және сирегірек қабырғасының барлық қабаттарының бір мезгілде қабынуы. Жедел бронхиолит ұсақ диаметрі 2 мм-ге дейінгі бронхтардың және бронхиолалардың, яғни диаметрі 1 мм жіңішке тыныс жолдарының шеміршексіз бөліктерінің жедел қабынуы. Этиологиясы: жедел бронхит пен бронхиолитті шақыратын себептер: көбіне жедел респирациялық вирустық аурулардың асқынуынан дамиды. Сондықтан инфекциялық аурулардың қатарына жатады. Жедел бронхиттің 90%-ында анықталатын қоздырғыш вирус немесе микоплазма. Кейде жедел бронхит қызылшаның көкжөтелдің асқынуынан да болады. Әртүрлі физикалық химиялық ықпалдар әкеледі. Бейімдеуші факторлар: мұрын көмекей инфекциясы, шылым шегу, ішкілікке салыну, ауаның аса ылғалдылығы, өкпе тамырларындағы қан іркілісі, аурудың дамуында тыныс жолдарының ауаны физикалық тазарту функциясының төмендеуі аса маңызды. Патогенезі: бронхтық эпителийге вирустардың енуінен ондағы зат алмасуы бұзылып, эпителийлік жасушалар түлеп жойылады. Бронхтық эпителий зақымдануының ауырлығы қоздырғыштардың патогендік қуатына тәуелді. Вирустар басталған қабыну процесіне бактериялар қосылады. Әдетте вирустық бронхиттің басталуынан 2-3 тәуліктен соң бронхтардың қабырғасына тереңдеу ене алатын. Қабыну процесіне бактериялық флора қосылады, көбінесе пневмокок. Патогенезі: инфекциямен зақымданып, түлеген эпителий суыққаннан кейін өз қалпына қайта келеді. Асқынбаған жағдайда жедел бронхит 7-14 күнге созылады. Бірақ қай жағдайларда ұзаққа созылып, созылыңғы түрге айналуы мүмкін. Жіктелуі: этиологиясы бойынша инфекциялық емес және аралас. Инфекциялыққа вирустық, микоплазмалық, бактериялық кіреді. Инфекциялық емеске түрлі физикалық және химиялық әсерлерден, араласқа вирустық, бактериялық. Патогенезі бойынша біріншілік, екіншілік боп бөлінеді. Орналасуы бойынша: проксимальды, дистальды. Жіктемесі: қабынудың түрі бойынша катаральды, ісінулік, іріңді, іріңді некроздық. Барысы бойынша жедел және созылыңқы. Клиникалық көрінісі: жедел бронхит жедел респирациялық аурудан кейін немесе онымен бірге басталады. Жоғарғы тыныс жолдарындағы қабыну процесі трахеяға түседі. Бұл кезде трахеиттің белгілері байқалады. Көп ұзабай қабыну процесі алдымен ірі, кейін ұсақ бронхтарға өтеді. Көрінісі: қинайтын жөтелден басталады. Алғашқы 2-3 тәулікте жөтел құрғақ, кейін болар болмас қақырық түсе бастайды. Қақырық әдетте кілегейлі, кейде кілегейлі іріңді, оның тәуліктік мөлшері шамалы 50 мл-ден аспайды. Қиналып қатты жөтелуден кеуденің диафрагмаға бекеген аймақтары, төстің артқы ашып ауруы мүмкін. Ұсақ бронхтар қабынса, онда жөтелге экспирациялық ентікпе қосылады.
İntoksikasyonun sallarından elsizlik, sel kostuk, kol ayaklardan belinin ağırsınuğu tən. Köbüne dene kızıvı kalıptı nemese 2-3 gün gana subfebrildi dengeyge deyin joğarlaydı. Bırak grip bolğanda dene kızıvı 38-39'a deyin köterliği mümkün. Sonmen qatar murunnun ağızdan aynalasına ışık çığıvı jene kömekeydin giperemiyası baykaladı. Науқастың қалтырауы бактериялық инфекцияның немесе пневмонияның қосылуына тән. Перкуссиялық дыбыс әдетті өзгермейді, тек қана бронхиттің дистальды түрінде дабыл реңді дыбыс естілуі мүмкін. Ауырғандардың баршасында күшейген қатаң везикулалық тыныс және құрғақ сиректеу ылғал сырылдар естіледі. Бронхиттің дистальды түрінде ентікпе қосылады және тыныс шығару ұзарады. Тыңдағанда сырылдың түрінде мән берген жөн. Сырылдардың түрі бронхтардың зақымдану деңгейіне тәуелді. Ірі бронхтардың қабынуында жуан дыбысты құрғақ немесе ірі көпіршікті ылғал сырылдар, ал ұсақ бронхтардың зақымдануында жіңішке дыбысты құрғақ немесе ұсақ көпіршікті ылғалды сырылдар естіледі. Крепитацияның болуы бронхитке тән емес, ол пневмонияның қосылуын көрсетеді. Жөтелден кейін сырылдар азаюы мүмкін. Кейде жай тыныста естілмеген сырылдар тынысты күштеп шығарған соң пайда болады. Басқа мүшелердің айтарлықтай өзгерісі байқалмайды. Қызу көтерілген кезде шамалы тахикардия болуы мүмкін. Жедел бронхиолитте ұсақ бронхтар мен бронхиолалардың тарылуынан ауыр ентікпенің болуы тән. Ентікпе бронхиолиттің басты белгісі. Тыныс жетіспеушілігінен бет кілегей, жамылғылар мұрын, құлақ, қол, аяқтың ұштары көгереді. Тыныс қимылы жиі және беткей. Қосымша бұлшық еттердің қатысуымен жүреді. Жөтелгенде болмашы кілегейлі қақырық қиналдырып әрең түседі. Әдетте жедел бронхиттің барысы жеңіл 7-14 тәуліктің көлемінде аяқталады. Қызудың қайтадан көтеріліп іріңді қақырықтың бөлінуі аурудың созылыңқы барысында айналуына тән. Бұл жағдайда бактериялық немесе вирустық суперинфекцияның қосылуынан болады. Асқынулар пневмония, бронхтардың обструктивтік синдромы. Емі қабынуға қарсы аспирин 1 таблетка 0,5 грамм 3 рет. Метиндол 0,025 грамм 3 рет. Обструкция болғанда тиафедрин немесе эфедрин 0,025 грамм немесе эофилин 0,15 грамм күніне 3 рет беріледі. Басылмайтын бронхоспазмдық синдром болса, преднизолонды 20-25 миллиграмм 7-10 күн ішкізеді. Бұдан басқа аскорбин қышқылы 0,5 грамм, А витаминін 1-2 грамм 3 реттен. Осылармен қатар дезинтоксикациялық ем жүргізілуі тиіс. Олар үшін сұйықтықты, мысалы лимон, бал, қайнатпа қосылған шайды, жылытылған минералды суды молырақ ішкізеді. Тыңдағандарыңыз үшін өте үлкен рахмет.